Атырау облысындағы барлық күш облыс орталығын тасқын судан сақтап қалуға жұмылдырылып жатыр. Аймаққа арнайы барған сенат депутаты Сағындық Лұқпанов жаға бекіту барысымен танысты. Қазір Жайық өзенінің жағалауы 107 учаскеге бөлініп, бөгеттер тұрғызылып жатыр. Тасқыннан қорғануға 800-дей техника мен 3000-дей адам тартылған. Суды қалаға кіргізбей, Каспий теңізіне бағыттайтын бұрынғы су жүйелеріне қосымша 24 шақырымдық арық құрылысы басталған. Бірінші мәселе суды бұрынғы өзінің табиғи арналарымен жайықтан шығатын табандарынан шығарып, жайып екі жағынан теңізге кету керек. Болжам бойынша үлкен суға атырайды ғой, дайындық болу керек. Осы істеп жатқан жұмыстардың қазір мен дұрыс деп санаймын, мына қазылып жатқан каналдарды. Ал Жылой ауданында жем өзенінің деңгейі едәуір түсті. Құлсары қаласының іргесіндегі Ақкейіс Тоғай ауылы маңындағы гидропункттегі су деңгейі 85 сантиметрге төмендеген. Қазір су сору жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. 51 техниканың көмегімен қаладан 11 мыңнан астам текше метр су шығарылған.